12 жасқа толған балаларға арналған. Өлкеде тұрғын үй мәселесі әлі де өзінің өзектілігін жойған жоқ. Жалпы қанша тұрғын баспаналы болып жатыр, қаншасы кезекте тұр. Бүгін осы мәселе бойынша әңгіме қозғайтын боламыз. Амансыздар ма? Эфирдесіз, не дейсіз? Студиямызға жауапты деген басқармалардан, бөлімдерден мамандарды шақырып отырмыз. Сонымен бірге біздің тұрғын үйдің кезегінде тұрған қонағымыз бар. Қош келдіңіздер. Жалпы әйгерімнен бастайық әңгімені Маңғыстау облыстық құрылыс басқармасының құрылыс бөлімінің басшысы, яғни әйгерім осы өлкедегі барлық құрылыстарды біледі. Соның ішінде бүгін біз бөліп алайын деп отырмыз тұрғын үй мәселесін, тұрғын үй құрылыстарын. Жалпы біздің басқарма нұрлы жер бағдарламасы бойынша жұмыс жасайды. Яғни тұрғын үй 2020 жылы жылдың қорытындысы бойынша 1,064 шаршы метр қолданысқа берілді. Ол өткен жылмен салыстырғанда 5% жоғары. Ал тұрғын үй құрылыс көлемдері бойынша 170 миллиардқа отчеттер тапсырылды, яғни ол 1%-ға жоғары өткен жылмен салыстырғанда. Жалпы нұрлы жер бағдарламасы бойынша 2020 жылы 12,2 миллиард теңге қарастырылды. Оның ішінде бағыттары бізде аренда жүлі бес права выкупа, яғни жалдамалы тұрғын үй сатып алу құқығынсыз. Ол жақта біз 5 тұрғын үй құрылысына ақша қарастырдық. Ол 23,5 мың шаршы метрді құрайды, яғни 312 пәтер. Оның ішінде Түпқараған бойынша Форт-Шевченко қаласында 48 пәтер пайдалануға берілді. Одан бөлек 16 пәтер пайдалануға берілді. Және Ақтау қаласы бойынша 19 шағын ауданда 37-ші жер учаскесінде 144 пәтерге 2 тұрғын үйдің құрылысы пайдалануға берілді. Және де Мұнайлы ауданында көпбалалар отбасыларға 67 пәтер сатып алынды. Яғни дайын құрылысына сатып алынды. Одан бөлек несиелік тұрғын үй деген бағыт бар. Ол жақта 3 тұрғын үйдің құрылысы салынатыр. Олар жаңа 33 шағын ауданда Аққу 3 тұрғын үй кешені. Ол яғни осы жылы пайдалануға берілді, 21 жылы. Екінші 18-ші микрорайонда, яғни шағын ауданда 4 тұрғын үйдің құрылысы салынып жатыр. Олар пайдалануға берілді 2020 жылы. 19-ші шағын ауданда 47-ші учаскеде 2 тұрғын үй құрылысы салынып жатыр. Ол биыл 1-90-да пайдалануға беріледі. Барлығы инженерлік инфрақұрылыммен қамтамасыз етілген. Және де бұдан бөлек бізде 7-20-25 бағдарламасы бар. Ол 19 миллиардқа 1884 өтінім түсті. Оның ішіне 809 өтінім мақұлданып, 8 миллиардқа мақұлданды. Яғни 809 отбасы пәтер кілтін алды деп есептеуге болады. Қысқаша осы. Енді Аққу тұрғын үйлері бойынша айтайықшы, бұлар тапсырылған тұрғын үйлер ма? Жоқ, бұлар тапсырылатын тұрғын үй. Қашан тапсырылады? 2021-дің 1-90-ында. 1-90-ында тапсырылады. Құрылыс жұмыстары толықтай аяқталған сияқты, иә, біз көріп жүрміз. Толықтай аяқталды, иә. Не күтіп отырмыз енді тапсыру үшін? Пайдалануға беру актісі бар, яғни ол пока қол қоямын дегенше бір 5-6 күн уақытты қамтиды. Сосын оны қалалық ЖКХ бөліміне беріп, ары қарай адамдар, кезекте тұрған адамдар алса болады. Қазір кезекте, қандай кезектер жылжып жатыр жалпы қала бойынша? Халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына жаңа атап өткендей 72 квартиралық үй берілейін деп жатыр. Қазіргі таңда 2003 пен 2009 жылғы аралықтағы халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарының азаматтарынан құжаттар жинастырылып, комиссия өтіп жатыр. Ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жетім балаларға 2008 пен 2009 аралықта қазіргі таңда документ құжаттар қабылданып жатыр. Тұрғын үй құрылысы біршама қарқынды, иә? Көпшілігі бірақ жеке тұрғын үйлер болып есептеледі, солай ма? Иә, статистика сүйенсек, мысалға 1 миллион квадрат шаршы метрдің, мысалға 550-і коммерциялық тұрғын үй құрылысы болса, қалғаны жеке тұрғын үй құрылыстары. Оған жаңағы аудан қала
қаладағы, селолардағы, яғни жеке адамның салған тұрғын үй құрылысы болып табылады. Жалпы, ол құрылыстар, жаңа коммерциялық тұрғын үй құрылыстар болып саналады. Олар өздерінің жеріне, яғни сатып алған жеріне тұрғын үй құрылысын салады. Сосын жеке адамдарға сатуға құқылы. Енді қараңыздар, бізде кезекте қаншама адам тұр, да қанша адам тұр? Ақтау қаласы бойынша көпбалалы отбасылар 800-ден астам, мемлекеттік қызметшілер 6000-нан астам. Халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына жататын, яғни толық емес, мүгедек бала асыраушы отбасы, бірінші-екінші топ мүгедегі, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне теңестірілген азаматтар, солардың саны 4000-нан астам. Демек 10000-нан астам, 12000-ға жуық бізде кезекте адам тұр, иә? Қай жылдардан бастап? 2003-тен. 2003-тен бастап. Бүгінге дейін ол кезек толығып тұр ғой. Жыл сайын беріп жатыр. Кезекте жоқтар қайтадан жаңартып салып жатыр, иә, кезекке. Солай емес пе? Жалпы мінекей, бір Ақтаудың өзінде осынша тұрғын үйге мұқтаж адамдар бар. Енді соларды қамтамасыз ету үшін неліктен көбірек біз тұрғын үй салмаймыз? Бізге қаражат бөлініп тұр. Солай ма? Немесе бөлінген қаражат жеткіліксіз ба? 2021 жылы, яғни осы ағымдағы жылы несиелік тұрғын үйге 9 миллиард теңге қарастырылды. Одан бөлек жаңағы арендалық тұрғын үй сатып алу құқығынсызға 2 миллиард 700 миллион қарастырылды. Сосын, яғни олардың жаңағы инженерлік инфрақұрылым қамтамасыз етуге 3 миллиард 800 миллиард теңге қаражат қарастырылды. Яғни біз жаңағы мемлекеттік бағдарлама бойынша үйді салып береміз. Яғни ол ар жағы уже ЖКХ қалалық және аудандық ЖКХ бөлімдеріне бергеннен кейін олар жаңағы өзінің өз кезегіндегі тұрған категория-категориямен тұрған азаматтарға өздері бөліп береді. Комиссиямен арнайы. Ол жақты қатаң бақылауда, жаңағы тапсырыс беруші тарапынан техникалық қадағалау және авторлық қадағалау бар. Сосын сол тараптан қатты бақылауда болады. Одан бөлек жаңағы ГАСКО деп жатады ғой, жаңағы құрылыс, яғни жерді бақылау басқармасы бар. Олардың тарапынан да бақылау өте жақсы. Бізде жаңағы государственная экспертиза деген бар, мемлекеттік сараптама. Сол жаққа жаңағы авторлық қадағалау деп отырмын, жаңағы проектный компаниялар, яғни жобалаушы мекемелер өзінің нормативіне сәйкес, государственный объектілер нормативке сәйкес сызылады және мем сараптама тапсырылады. Ол жақта бірнеше эксперттер бар, өзінің жаңағы СНИП-не заңдылығына сәйкес жаңағы материалдарды қарастырып, нені жаңағы суммасын барлығы өздері шығарып береді. Соның негізінде барып тендерлік құжаттамалар ойнатылып, барып жаңағы мердігер мекеме ұтып алады. Сосын енді бір әттеген айы халық сонша уақыт кезекке тұрды дейік, анау 2003-тегіні алатын болса, 17 жыл, 18 жыл кезекке тұрды. Міне қолым жетеді, міне қолым жетеді дегеннің өзімен жарты жыл өтіп кетеді. Неліктен осындай мемлекеттік тапсырыспен салатын үйлер тез бітіріліп берілмей ме, әлде бір салғырттық бола ма сондай? Мемлекеттік тараптан салынатын тұрғын үйлер өз уақытылы, жаңағы мысалға мем сараптамада қарастырылған құрылыс ұзақтығымен салынады. Мысалға бұл мүмкін, мысалы 1-2 ай не болса, егер де ол жаңағы қаржының уақытылы бөлінуіне байланысты салынады. Яғни бөлінбеген жағдайда 1-2 ай ұстауы мүмкін, одан бөлек ұстамайды. Себебі уақытылы тапсырады. Мүмкін ол ЖКХ-ның вопросы шығар бұл жақта берілетін. А сіздер тапсырып? Біз тапсырып, балансқа, жаңа қалалық аудандық баланстың жилищный коммуналдық хозяйство бөлімдеріне береміз. Ары қарай олар қалай бөледі, бізге белгісіз. Неге тапсырып болмайды? Мысалы қараңыз, Аққу 3 дейтін шағын ауданның тұрғындарының үйді күтіп жүргеніне анау 1990-ның 16-сында аламыз деп ойлады олар. Үй бөлінеді, бір бөлмелі, екі бөлмелі деп бөлінеді. Кейде үш бөлмелілер болмай қалады. Ал олардың отбасында адамы көп болады. Сосын ол кісілер қарсылық танытады. Біздер бір бөлме, екі бөлмеліге алмаймыз, сыймаймыз деп. Сондықтан да үш бөлмеліні күтеміз деп. Солай-солай қалып кеткен болу керек. Тағы бір айта кететін жайт, мысалы, несиелік тұрғын үйге, мысалға, 9 миллиард теңге қарастырылды ғой үкімет тарапынан. Оны жаңадан салынатын тұрғын үйге емес, дайын, мысалға, мердігер мекемелер дайын салып болған үйлер бар ғой коммерсанттардан. Мемлекет тарапынан через жаңағы
мемлекеттік жеке әріптестік бар, через ГЧП, жеке шелімді әріптестігі бар, сол арқылы сатып алатын тетікті қарастырып жатырық. Егер де барлық документе дайын болған жағдайда, біз 20-ші микрорайон Ашаған ауданындағы үйлерді, дайын үйді сатып аламыз. Сосын оны очередтерге жаңағы өз кезеңінде тұрған азаматтарға беруге болады. Яғни, мысалы, құрылыстың ұзақтығы, мысалға, 2 жыл болып жатады, мысалы, 1 жыл болып жатады, сол уақытты үнемдеу тарапынан. Сондай тетіктер қарастырылды. Бізде көп балалы отбасыларына солай сондай немен берілді үй. 2019-2020 жылдар әлі де 3 пәтердей қалды. Сол беріліп жатыр. 132 пәтер тек қана көп балалы отбасыларға. Солай дайын үйлер сатып алу арқылы. 2 бөлмелі дайын вторичный ренттің үйлері. Оны тек көп балалы отбасыларға бөлінді. Жалпы 2021 жылы қанша тұрғынды баспанамен қамтамасыз ету жоспарда бар? 305 пәтер және арендалық тұрғын үй құрылысы. Одан бөлек 800 пәтер несиелік тұрғын үй құрылысы. Сол пока жоспарда. Одан да бөлек жаңағы бюджеттің нақтылауына тағы да жобалар ұсынылатын болады. Демек 1100-1200-дей тұрғын баспана алады жылдың соңына дейін, 21 жылдың соңына дейін. Енді біз несиелік тұрғын үйлер бар бізде, бәрі де несиемен алады халық. Қандай бағдарламалар осы несиені жүзеге асырады? Ол бағдарламалар жаңа айтып кеткендей 7-20-25 бағдарламасы, ол жаңа 809 отбасы уже пәтер кілтін алды 2020 жылы. Енді бұдан бөлек жаңағы шаңырақ деген бағдарлама бар, және де бақытты отбасы. Бақытты отбасы жалпылама енді осы 2020-ның қорытындылап кететін болсақ, қазір таңда 225-ке жуық отбасы өздерінің баспанасының иесі атанып отыр. Бұл жұмсалынған сумма 2 миллиард 353 миллион теңге құрайды. Жалпылама бұл бақытты отбасы бағдарламасы талаптарының басты талаптарының бірі ол міндетті түрде еліміздің азаматы болу, және де соңғы 5 жылдықтың ішінде республикамыздың территориясының ішінде жаңағындай ресми түрде баспананың болмауы. Сол талаптарға сай болғаннан кейін ғана бұл азаматымыз жаңағы тұрақты тіркелген жеріне байланысты әкімдіктерде үйге мұқтажмын деген тізімге кіріп үйдің кезегіне тұруына болады. Бірақ бұл жерде міндетті түрде 3 санатқа қатан қарайды. Ол үш санаттар дегеніміз, ол жаңағы айтып кеткендей көп балалы отбасылар, кем дегенде 4 баласы болу керек. Сосын жалғыз басты аналар. Үшінші санатымыз ол мүгедек баланы асырап отырған отбасы. Енді осы талаптарға сай болып келгеннен кейін де тағы да бір қойылатын шарттардың бірі ол отбасының орта табысын отбасы мүшелеріне бөлген кезде 2 күнкөріс деңгейінен асып кетпеу керек. Яғни 368 теңгеден асып кетпеу керек. Екі аспау керек. Енді жаңадан келіп жатырған өзгерістер, манағы айтып кеткенде күн көріс деңгейі 2 емес, 3-1 күн көріс деңгейін құрайды. Жалпылама осында жақсы өзгерістеріміз бар бақыт отбасына. Біздің студиямызға қонақ келіп отыр Айдана. Ақтау қаласының тұрғыны, солай ғой Айдана. Саламатсыз ба. Айдана, сіз қашаннан бері кезекте тұрсыз? Қай бағдарламаны көздеп жүрсіз? Мен 2015 жылдан бері Мұнайлы ауданы бойынша кезекте тұрмын. Өзім мұғаліммін. Мұнайлы ауданы 12-ші мектеп. 2015-ден кезекке тұрдым. Нұрлы жер бойынша алғым келген, бірақ мен оған менің статусым, яғни дәрежем сәйкес келмегендіктен, жылыстройдың тұрғын үй кешенінің менеджерлері маған кеңес берді. Осы шаңырақ программасы, бағдарламасы бойынша үй алуға менің мүмкіндігім бар екен. Және мен жинақтаған осы уақытқа дейін шотымда, жылстройда жинағым жеткілікті болғандықтан мен осы конкурсқа қатыса алатынымды айтты хабарласып. Сосын келіп, мен банкке келіп, менеджерлерге жолығып, документтерін барлығын жинақтап тапсырдым. Және конкурстан өттім. Маған Мұнайлы ауданы бойынша кезекте тұрғаным үшін маған 12 миллион одобрение берді. Қазіргі таңда конкурсын барлығы талаптарын, ережелерін банктың орындап, енді бұйырса документ барлығын тапсырдым, кілтті, енді ертең алам деген ойдамын. Мұнайлы ауданынан алайын деп тұрсыз, демек сіз? Қала бойынша. Ақтау қаласынан? Иә, өзім Мұнайлы ауданы бойынша тіркеуден, бірақ қаладан үй алғым келді, сол үшін қалаға келіп мен жолдамамен Мұнайлы ауданға тіркеу бойынша, очередь үйдің тіркеуі бойынша жолдама алып, қаладан алып жатырмын мен қазір, 19 шағын аудан бойынша. Неше бөлмелі пәтер? 2 бөлмелі пәтер.
Оған алғашқы жарына енді со алатын үйімнің 10% ғана саласын. 10% мен осы уақытайын салып жинақтаған соң, ондай қиындық туғызған жоқ. Барлығы осы банктің арқасында мүмкіндік бар, сенуге болады банкке. Бұрынғы кісілер енді сенуге болмайды деп, сенбей ақшасын салып жинақтауға қорқады. Бірақ қорқуға болмайды. Әрдайым жаңадай қадам жасап, ағыға мақсат қойып, сол мақсатқа жете білу керек. Және сол мақсатқа жетіп жатырмын, Құдайға шүкір, үй алып жатырмын. Жылдың соңында берілетін сыйақысы бар, ә? Иә, және осы банктің айта кететіні, шот ашқаннан бастап 3 жыл бойы сыйақы беріледі. Әр жылдың соңында сыйақы беріледі. Мен 2 жыл болды, шот ашқаныма 2 жыл бойы маған 2019-дың соңында берді, және 2020-ның 1990 айында маған сыйақы берді, 110-ның көлемінде. Енді қазір 21-дің қаңтарында мен бұйырса үйім аяқтап бітірген соң енді кілтін алып отырмын. Тамаша. Бұл кісі шаңырақ бағдарламасының талаптарын, жалпы заңдықтарын айтпашы бізге тиімділігін. Шаңырақ бағдарламасы манағы жалпы енді барлығы нұрлы жерге жатады, осының тармақтары бақыт отбасы сияқты, ол да еліміздің азаматтылығы, және де соңғы 5 жылдықта республиканың территориясының ешқандай аумағында баспанасының болмауы ресми түрде. Одан кейін ол да тұрақты тіркеуіне байланысты әкімдікке барып үйдің кезегіне тұрады, бірақ бұл жерде айырмашылығы бақыт отбасы сияқты біз оны 3 санатпен шектемейміз. Бұл жерде кез келген санатпен үйдің кезегіне тұрған азаматтарымыз қатыса бере алады. Бірақ бұл жерде тек қана қосымша шарттарының бірі ол, манағы айтып кеткендей, отбасының орта табысын соңғы 6 айлық зейнетақы көрсеткіштеріне сәйкес қарай отырып, 3-1 күн көрсеткіш деңгейінен асып кетпеу керек еді. Енді бүгін жақсы хабарларымыз сол 3-1 күн көрсеткіш деңгейі 3-7 күн көрсеткіш деңгейіне көтеріліп отыр. Ол халықтың біршама бөлшегі осы бағдарламаға қатысып үй алады деген мананы білдіртеді. Сонымен енді жаңағы тұрғылықты жеріне деп айтып отырық, Айдана ханым айтып отыр, жаңағындай мұнайлы ауданында отырып 12 миллионға деп айтып отыр. 12 миллионның үйін алып отыр. Неге? Өйткені сіз ауданда тұрақты тіркеуіңіз ауданда болғандықтан 12 миллионның үйіне претендент кетесіз. Ал қала тұрғындары болса 15 миллионға дейінгі үйді алады. Жалпылама осы, сосын қазіргі таңда облысқа келетін болсақ, 187-ге жуық отбасы өзінің баспанасын иесі атанып отыр. Оған жұмсалған сумма 2 миллиард 1 миллион теңге. Одан бөлек 2 миллион 901 миллион теңгеге 235 отбасы мақұлдауын алып, қазіргі таңда талаптарға сай үйлерді таңдап, құжаттарын тапсырып, рәсімдеп жатыр. Немесе сол манаға айтып кеткенде талаптарға сәйкес баспананың іздеу үстінде жүр қазір. Іздеу үстінде жүр. Енді қараңыздаршы, біз айтамыз, иә, жұрттың бәрі Айдана емес. Иә. Ақшасын жете алмайды, жеткізе алмайды, немесе белгілі бір алғашқы соманы төлемейтін, бізде несиенің түрі бар ма? Өкінішке орай жоқ. Міндетті түрде үкіметтің бағдарламасы болғандықтан басқа бағдарламалардан салыстырмалы түрде бұл жерде итакта алғашқы жарнасын түсіріп тұр 10%-ға. 10% көп қиыншылық тудыртады деп ойламаймыз. Өйткені бұл жерде мысалы қарасаңыз, максималды сумма қаланың тұрғынына келетін болсақ, мысалы 15 миллион үйін алады. Алғашқы жарнасы бұл жерде бар болғанда 1,5 миллионды құрайды. Иә, бәріне де оңайшылық тумайды. Мысалы салыстырмалы түрде бақыт отбасында мысалға әкімдіктің өзі сертификат беретін. Шаңырақ бағдарламасында ол қарастырылмаған. Мүмкін болашақта болып қалуы мүмкін, біз білмейміз. 10% сертификат беріледі. Осы Ақтау қаласы бойынша 2019 жылы 84 адам өтті. Ақтау қаласы бойынша 2020 жылы 90 адам жолдама алды. Сертификаты берілді қолына. Сертификатты осы жылға дейін 69 адамға бердік сертификатты. Қанша сома? 10% 10% беріледі. Иә, 10 миллионға одобрение келсе, соның 10% 1 миллион теңге. Сертификат бересіздер. Сосын апарып оны жұмыссыру банкке сала ма? Иә. Олар как бастапқы жарна дейді ғой, солай сияқты қылып салса да болады соны. Біз берген сертификатты. Жалпы негізінен осы бағдарламалар арқылы берілетін үйлердің барлығы міндетті түрде, мысалы жаңа айтып кеткен шаңырақ бағдарламасының талаптарының бірі міндетті түрде жаңадан салынған құрылыстардан жаңа первичка деп айтамыз ғой, сондай үйлерден алған аламыз.
Анау черновой үйдер болмайды? Жоқ, черновой дегенде ол да жаңадан салынған қоныс қой. Бұл жерде біздің белгілі бір қойып отырған талабымыз жоқ, ол черновой болсын, чистовой болсын, немесе причистовой. Қалай құрылыс мекемесі қалай салады сол күйінде? Бізге ең бастысы ол жаңадан салынған құрылыс болу керек. Жаңадан салған үй. Екінші деңгейлі үйлерден болмайды. Екінші көре жоқ. Басқа да қандай бағдарламаларыңыз бар? Бақытты отбасы мен шаңырақтан басқа. Енді осы тиімді условиялар бар бағдарламаларға көптеген азаматтарымыз мысалға сай келмей жатар талаптарына. Немесе мысалға кезінде мысалға әкімдікке үйдің кезегіне тұрып, бірақ осы уақытқа дейін өзінің жұмыс орнын ауыстырған бар. Мысалы, көбінесе госслужащийлер де бар, да? Кешігіп тұрғандар. Олар қазіргі таңда басқа бір жұмыс орнында жасап жатыр. Немесе уже белгілі бір үйлері бар. Олар қатыса алмай жатыр деген сияқты. Соларда сұрақ туындайды. Біз басқаша жолмен болсын, осындай үй ала алмаймыз ба екен деген сияқты. Кезегіміз болды ғой кезінде деп па? Иә. Оларға әрине альтернатива есебінде банк өзінің бағдарламасын ұсынады. Бұл жаңағы өз үйім деген сияқты бағдарлама. Бар болғаны қазіргі таңда өзінің қалаған үйін первичк болсын, вторичк болсын, маңызды емес, 50% жинасын, немесе қолында бар болса, басқа ПВУ банкта ұстаса, келіп салып, белгілі бір пайыздармен әрине ала беруіне болады. Мысалы қандай пайыздар? Мысалға, алғашқы жаңадан салынған үйден алатын болған жағдайда ол 7% басталады. Бұл депозитінде ақшаны жинамаған адам 7% алып бастайды. Ал вторичка ескі үйлерін алатын болса, ол 8.5% алып бастайды. Ал егер де бұл азаматымыз өсіп аяқ астынан келіп алып келген жоқ, осы уақыт оған дейін кем дегенде 3 жыл бойы алғысы келген үйінің 50% жинаса, ол міндетті түрде 5 немесе одан да төмен пайыздармен үйді алады. Ипотеканың басынан бастап аяғына дейін 5% алып отырған біз. Бұл өте тиімді дейсіз ғой, иә? Өте тиімді деп ойлаймыз. Одан бөлек жаңа айтып кеткендей, банк өз тарапынан депозит болғасын, банк тарапынан да сыйақы келеді, жаңағы 2% өзі қайтарады. Одан бөлек жаңа госпремия деп айтып тұрмыз ғой. То есть мемлекеттік сыйақысы. Ол да 20%. 20% барлық жинаған сомасы үстіне келіп түспейді. Бір жылдың ішінде 200 МРП-нің 20%-ын ғана береді. А МРП өзіміз біліп отырмыз, жыл сайын өсіп бара жатыр. Бірінші қаңтарда тағы да өсу күтілуде. Тағы ма? Айданадан сұрақшы, Айдана, қанша уақыт жинадыңыз бұл қаржыны? Жалпы қанша уақытта мақсат еткеннен бастап үйге қол жеткізіп отырсыз? Мен өзім 3 жылға жобалаған, бірақ одан ерте 1,5 жылда алып отырмын. 1,5 жыл жинақтан. Қанша деген салып тұрдыңыз? Құпия болмаса білейік енді. Енді жағдайыма қарай кейде 20, кейде 30, кейде 100 мың салдым. Әртүрлі, иә. Аха. Енді кезекте қашаннан бері тұрдыңыз? Кезекте 2015 жылдан бері. Мұнайлы ауданы бойынша. Жұмысқа тұрғаннан бастап кезекке тұрдыңыз ба? Иә, мұнайлы ауданға жұмысқа тұрғалы сол 12-ші мектепке сосын кезекке тұрдым мұнайлы ауданы бойынша. Сосын жылыстройға счет аштырып, сол ақшамды шегеріп, сразу жұмыс орнынан жаңа бухгалтеріме келісіп, перевод жасап отырғыздым. Қолма қол салған жоқсыз, иә? Неге ол нұсқаны таңдадыңыз? Себебі енді қазақпыз ғой, бәрі қолға тисе ол кетіп қалады. Тамағымыз бар, басқамыз бар, жетпей қалады. Қосымша кредиттеріміз бар. Сондықтан тікелей бухгалтермен жіберетін болса тиімді, да? Түскен айлық осы сияқты болып қарап отырасыз, қолыңызға келгенде, иә? Иә, өте тиімді. Енді сіз сияқты әріптестеріңіз бар ма осылай тиімді жолмен тұрғын үйлі баспаналы болып жатқан? Иә, дәл осы мен жұмыс жасап жатқан мекемеде қазір 3 мұғалім әріптесім осы бір домнан 3 подъезден үй алып жатырмық. 2 әріптесім 1 комнаталық үй алды, дәл сол 19 шағын ауданнан мен 2 бөлмелі пәтер алдым. Үшеуміз де кілтті бұйырса уже документін барлығын аяқтадық, жаңағы алғашқы жарнасын салдық банкке. Сіздерге сертификат берді ма? Шаңырақ бағасын берілмейді. Берілмейді шаңырақ бағасын. Иә, өзіміздің жинағымыз бойынша. Тамаша, керемет. Мінекей осындай бізде салымшылар көбейсе тұрғын үйдің мәселесі де азаяр еді дейміз ғой, иә? Бәрі мемлекет бізге жылына белгілі бір дәрежеде ғана үй салуға көмектесіп тұр, солай ма? Әйгерім, жалпы өсім бар ма шаршы метрінің көбеюіне? Енді жыл сайын 5%, мысалы 5 жылдың көлемін салыстырсақ, статистика сүйенсек, яғни Қазақстан бойынша, республика бойынша, яғни Астана Алматы қаласынан кейінгі Маңғыстау облысы 3-ші орында тұр. 3-тікте. Яғни әр жыл сайын мысалы 2-3 микрорайон қосылуда. Мысалға. Ол мысалы әр жыл сайын 5 әр жыл сайын әртүрлі. 5%, 2% жоғары деңгейде орындап келе жатыр. Енді бұл тұрғын үй болғасын тек мемлекеттік тұрғын үйлер деп айта алмаймыз. Барлығы миллион квадрат жаңа шаршы метр болса, оның
мысалға 40% жаңа жеке тұрғын үй құрылыстары, яғни бір этаж домдар болуы мүмкін олар. Қалған коммерциялық тұрғын үйлер, коммерсанттардың салатын үйлер, мысалға 400 мың болса, мысалға соның 200 мыңы мысалға мемлекеттік тұрғын үйлердің есебінен. Соның мысалы барлығын қорытындай келе, мысалға жыл бойынша 7 мың жарымдай пәтер пайдалануға берілуде. Бірақ кезек саны азаяр емес. Себебі көбісі бақыт отбасы шаңырақ деген бағдарлама қатысқысы келеді. Осы жылда кезекке тұрушылар көп саны. Неліктен? Себебі жаңағыдай бағдарламаларға қатысқысы келеді. Қазіргі таңда егер акимат тарапынан үй беретін болса, ол атаққа өтпейді. Көбі олай алғысы келмейді. Сондықтан осындай бағдарламаларға қатысып алғысы келеді. Өздер төлеп алғысы келеді, иә? Төлесек атымызға қалады деп. Ал акимат тарапынан бөлінетін үйлер ол жекешеленбейді. Не себеп тұрғын үйден бөлек? Мысалға жаңа айтып отыр ғой, жалға берілетін тұрғын үй салатын болсақ, ол жаңағы адамның құқығына өтпейді. Яғни егер де жұмыс ауыстыратын болса, басқа қалаға көшетін болса, онда әкімшілік тарапынан келесі кезекте тұрған адамдарға беру керек заң бойынша. Яғни жекешеленбейді. Жекешеленбейді. Сол үшін адамдар қашады дейсіз ғой. Сондықтан жаңа шаңырақ деген бағдарламамен ол бағдарламаның бір жақсы жері, мысалға адамдар үй алғысы келетін болса, сол үйде мысалы минимальный тек квартплатын төлейді. Мысалы 10 мың, 15 мың, мысалы су, тоқ, газына ақша жинауға өте тиімді, ыңғайлы. Сондықтан бөлек жаңа тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы өзіне қалатын мысалы несиелік тұрғын үйге қатысуға болады деп ойлаймын. Өзінің санатына байланысты қосымша. Ана үйде тұрса, мысалға тиімді деп ойлаймын. Енді қараңыз, тұрғын үйдіңге сұраныс көп, соншалықты шот ашуға сұраныс бар ма? Сұраныс әрине көп. Мана қосымша менде айтып кеткім келіп отыр. Негізі шаңырақ деген бағдарлама мына әкімдіктерде кезекте тұрған азаматтардың санының азаюына негізгі септігін тигізіп жатқан бағдарламалардың бірі. Өйткені оның айырмашылығы, мысалға бақыт отбасына келетін болсақ, міндетті түрде әкімдіктен направление, жолдама алып келіп, кезек келген жағдайда ғана бізге жолдамасымен бірге келетін еді. Ал шаңырақтың айырмашылығы бұл жерде әкімдіктен жолдама қажет емес. Ең бастысы 1986 мен 2020 жылдың аралығында белгілі бір санат бойынша әйтеуір кезекке тұрудың септігі де жаңа айтып кеткендей. Сөйтіп олар тұрған жағдайда біз электронды жүйеде іске асырамыз. Біздің ресми сайтымыздан манағындай шаңырақ деген столбикті тауып, сонда өзінің ИН-ің, ЖСН-ді және де телефон номерін енгізіп, ол ресми түрде тұрма тұрған жоқ ба жаңа тізімде. Біле аламыз. Иә, біле аламыз. Сөйтіп процесс запускать етеміз. Ол біраз тиімділігін көрсетіп отыр деп ойлаймын. Сол себепті қазір халықтың саны да көбейіп жатқан сияқты. Жалпы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде қанша адам салымшы болып тұр қазіргі таңда? Енді мен грубо айтатын шығармын, бірақ 70 мыңнан астам адам салымшы болып отыр. Облыс бойынша. Облыс бойынша, демек, тұрғын үйге сұраныс бар. Бар болып тұр. Ол мемлекет тарапынан болсын, мысалға және де қосымша жаңағы коммерциялық тұрғын үй болсын, несиелік тұрғын үй болсын. Демек, бізде сатып алатын адамның сұранысы бар. Иә, коммерциялық тұрғын үй деп ойламаймын мен. Коммерциялық тұрғын үй болатын болса, ол барады да барып коммерциялық өзінің қаражатын сатып алады. Негізінен несиелік тұрғын үйлерге сұраныстар шығар. Егер де жаңа коммерциялық тұрғын үйдің құрылысы бітсе, оның жаңағы барлық құжаттары рәсімделсе, ол мысалға барлық коммерциялық тұрғын үйлердің енді басым көбі, мысалы қала бойынша 62 тұрғын үй құрылысы салынады, 62 тұрғын үй құрылысы салынып жатса, қазір басым бөлігі 720-25 бағдарламасын беруге дайын. Егер де рәсімделген, толық берген жағдайда, мысалға олар әр жаңа салымшы сол компаниялардан таңдап, этажын таңдап, жаңа бөлмесін таңдап, жаңағы бастапқы жарнасын төменетіп алуға болады. 720-25-пен қандай тұрғын үйлер бізде беріледі? Ол енді басым бөлігі коммерциялық тұрғын үйлер. Жақсы-жақсы коммерциялық тұрғын үйлер бар ма бізде? Енді ол тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде арнайы құжаттары біткен список бар, соны қосымша айтып кетсе. Қосымша айтып дегенде 720-25 деген бағдарлама біз арқылы іске аспайды. Аспайды, иә. Екінші дәрежелі банктер. Екінші дәрежелі деңгейлі банктер. Мысалға, құжаты бар, рәсімделген тұрғын үйлерден
әр адам барып үй алуға құқылы. Екінші деңгейлі банктерге барып, егер де одобрениесін алатын болса, кілтін сразу алады. Тамаша, бұл жағы өте жақсы. Енді сіздердегі басқа да бақытты отбасы шаңырақ бағдарламаларымен ұялған кезде тұрғындар одан кейінде несиесін өте отырады ғой. Өзі басқа коммерциялық нысандарын ала беруіне бола ма? Басқа бағдарламаларды пайдаланып? Әрине. Мынау енді үкіметтің бағдарламасы бұл жерде маңызды түрде үйінің болмауы, иә? Сол себепті осы бағдарлама қатысып жатыр. Бірақ болашақта егер де олардың жағдайы туса, жағдайы бар болса, оларға банктің бағдарламалары арқылы ешкім қарсылық көрсетпейді алуға. Ол жерде ондай талап жоқ. Мана айтып кеткен 7%-бен, 8,5%-бен. Ал егер ол тіпті осы уақытқа дейін нақты түрде жақсылап жаңағы ай сайын депозит шотын толтырып отырған азамат болса, ол 5 немесе одан да төменгі пайызбен үйді ала береді. Бұл жерде маңызды емес, оның үй бар ма, жоқ па. Бұл жерде мына жүйенің негізгі мақсаты ол халықты жинап үйрету. Жинай отырып, ол госпремияны алып отырады и болашақта алатын үйін ең төменгі пайыздармен алады. Сіздер үшін тиімді болып тұр ғой, бұл банктер жұмысы? Иә, тиімді. Тиімді ма? Тақырыбымыздың өзі сол, иә? Тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету, жалпы сол бағытта қандай жұмыстар жасалатыр. Енді біз көріп отырмыз, әрбір отбасы баспаналы болса, тұрғын баспаналы болды деген сөз. Банктің атауы өзгерді. Өткен жылдан бастап білеміз, иә? Отбасы банкі. Отбасы банк. Дұрыс қой, иә? Иә, 20-шы желтоқсаннан бастап банктің атауы ресми түрде отбасы банкке ауысты. Жаңағы 11-ші мамыр айында, мамыр айының 11-інде еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес ауысқан болатын. Енді отбасы күніне байланысты, немесе тағы бір үлгілі отбасыларға, тағы бір көпбалалы отбасыларға бір акциялар, бір нәрселер ұйымдастыру ойда бар ма? Акция дегенде ол жоғарыдағы келген тапсырмаларға сәйкес орындалады, іске асады. Болашақта болу мүмкін, бірақ мен алдын ала ештеңе айта алмаймын. Жалпы жоспарлар болу мүмкін. Жоспарлар әрине бар. Енді қандай кедергілер бар? Жалпы үйді, оны үй салынып жатыр, қаражат бөлініп жатыр, кезегі келіп тұр. Қандай проблемалар болу мүмкін? Отбасы банктың алдындағы да проблема деп отырсыз. Жалпы мәселе жақым Айнұр айтып отыр ғой. Жалпылама тұрғын үй отбасы банкке келетін болатын болсақ, біздің алдымызда пайда болып жатырған мәселелер ондай көп емес. Өйткені манағы өзгерістерді айтып отырық қой, бақыт отбасына келіп жатырған шаңырақ бағдарламасына келіп жатырған жаңағы күн көріс деңгейінің мөлшері көбейіп жатырғаны. Ол тікелей жаңағыдай кезекте тұрған азаматтарымыздың санын азайтуына келе септігін тигізеді. Енді мысалға манаға сұраққа келетін болсақ, қатысалады ма екен? Қай бағдарламасына? Шаңырақ бағдарламасына. Егер де олар табыс көзін иесі болса, табыс көзі деп ол еңбек ақысы немесе кәсіпкерліктен көріп отырған табыс көзі бар болған жағдайда, соңғы 6 ай жаңағы зейнетақы қаражатында жиналған суммаға байланысты біз береміз. Бірақ міндетті түрде жұмыс жасау керек, табыс көзі болу керек. Табыс көзін растау керек, иә? Растау керек. Төлей алу қабілетін растау керек. Сіздерге келетін бірінші екінші топтағы көпшілігі сол бір жәрдемақымен күн көріп отырғандар болар, иә? Иә. Енді жалпы өзіңіз де білесіңіз ғой, мынау бақыт отбасы, шаңырақ, бұл жерде классификация бөлініп тастаған. Бұл жерде күн көріс деңгейі уровеньдермен тұр. Мысалға мынаға бақыт отбасына қатысу үшін 2 күн көріс деңгейі деді, қазір 3-ке 1 көтерілді. Шаңырақ бағдарламасы 3-7 күн көріс деңгейіне көтерілді. Ал манағы айтып кеткен арендное жилье без права выкупа акимат тарапынан берілетін, олар бір күн көріс деңгейіне дейінгі алып отырған қаражатқа күн көріп отырған адамдарға берілген болатын. Көріп отырсыңыз ғой. Жаңа айта кеттік қой, бірінші екінші топ мүгедектері қатыса алмайды деп, егер жұмыс жасамаған жағдайда. Ол кісілер жаңағы 144 пәтер бөлініп жатыр ғой. Соған қатысса болады, міне Айнұр ханым айтып кетті ғой. 72 көп қабатты үй салынып қолданысқа берілді деп. Сол бағыт бойынша қатысса болады. Қалай қатысса болады? Бізде кезекте тұру керек. Алдымен кезекке кезекте тұр делік, бірінші бір топтағы мүгедек кезекте тұр делік 2003 жылдан бастап. Енді қалай алады? Сол кісілер бізге құжат тапсыруға келу керек. Сосын комиссия мүшесіне қаралып бөлінетін болады. Сіздер өздеріңіз шақырмайсыздар ма ол кісілерді? Жоқ, біздер официально сайтқа хабарландыру жібереміз. Осындай-осындайдан бері тұрған
например, 2003-2009 аралықта тұрған жаңағы толық емес отбасы, мүгедек асыраушы, мүгедек бала асыраушы отбасы, ВОФ, Ұлы Отан соғысы ардагерлері. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне сосын кімдері қорғаушысын сол кісілер толық емес отбасы айтты ма, сол кісілер қатыса алады. 2003 пен 2009 аралықта. Сосын жетім балалар 2008 пен 2009 аралықта. Бір кезекке тұрды, кезекке тұр, иә? Екі санат бойынша кезекке тұрып ала алмайды. Екі санат бойынша кезекке тұра алмайды. Себебі бір ЖСН бойынша тіркеледі базаға тек. Бір ЖСН-ы бар. Бір рет тіркеледі тек бір адам. Ауыса ала ма? Ол өзі егер толық емес отбасыдан мүгедек бірінші екінші топ ауысу үшін ауыса алады олар. Себебі олар бір неде тұрады. Жаңағы халықтың әлеуметтік жағынан осал топтардың ішінде тұрады. Ал бізде бес не бар ғой, кезек бар. Авариялық үйді, үйде көп балалар бөлек тұрады, мемлекеттік қызметшілер бөлек тұрады, жаңағы халықтың әлеуметтік жағынан осал топтар бөлек тұрады. Сол азаматшалар қалай түсіндірсем болады, бір кезекте тұрған, бір папкаде тұрғандар ауыса бере алады. Ал мемлекеттік қызметшіден көп балалыға ауыса алмайды ол. Яғни мемлекеттік қызметшіден алдымен шығып кетеді, ар жазады, мен шығаруын сұраймын деп, содан кейін барып ЕГОФ арқылы немесе халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы барып тапсырса болады. Бәлен жыл, мысалы, 7 жыл, 8 жыл кезекте тұрды, ол кезде мемлекеттік қызметші болды, иә? Міне үйді алды, қолын жеткізді, одан кейін жұмыстан шығып кетсе болады ма? Басқа қызмет ауыстырса? Үйді алғаннан кейін, иә, болады. Ешкім тексермейді, шаруасы жоқ, иә? Шаңырақ бағдарламасына кезекке тұрды, госслужащий болып, мемлекеттік қызметкер болып кірді. Енді бірақ үйді алғаннан кейін, біраз уақыттан кейін жұмыс орнын ауыстырған жағдайда оған ештеңе болмайды, алған үйі сол күйінде қалады. Бар болғаны уақытылы ипотекасын төлеп отырса болды. Биыл жақсы жыл болсын, тұрғындарымыз неғұрлым көбірек баспанамен қамтылсын деген тілек білдіргіміз келеді. Құрметті көрермен, әр қазақ баспаналы болсын. Аман сау болыңыздар.